Сындарлы қоғамдық диалог Қазақстанның тұрақтылығы мен өркендеуінің негізі. Президент жолдауын халыққа Шымкент қаласының азаматтық альянс қауымдастығы жүйелі жұмыс атқаруда. Құнды құжатты жүзеге асыруға үлес қосып келеді. Жолдауда президент бекітіп берген барлық бағыттар халықтың әл-ауқатын жақсартуға негізделген, әлеуметтік әлеуеті төмен топқа айрықша назар аударды. Осыны ескерген Шымкент қаласының азаматтық альянсы қауымдастығының мүшелері аз қамтылған отбасы балаларына ерекше қамқорлық көрсетуде. Мүмкіндігі шектеулі жандардың да мәселесін шешуге атсалыспақ. Азаматтық альянстың мүшелері 33-ші, сонкі партнерларымызбен бәріміз 47 ұйым бар. Солар нақты жұмыстарын істеп отыр. Мүгедектердің жағдайы, қазір қалада 38 мың халық бар. Кеше ғана біз мынау ДЦП, детский ДЦП деп халықаралық күні болды, сол жерде талқыладық, 2000-дай бала ауру. Аталмыш ұйымның мақсаты Қазақстан азаматтарының өмір сүру деңгейін жақсарту, азаматтық жауапкершілікті арттыруға күш салу. 5 әлеуметтік бастама бойынша сауалдама жүргіздік Шымкент қаласында және Түркістан облысында. Кешегі жолдауда президентіміз айтқан, саяси қоғамдық кеңестердің мәселесі, жаңа заң қабылдану керек, жаңа көзқараспен қарап, құрамына, жұмысына дегенде соны қазір талқылап жатырмыз. Үкіметтік емес ұйымдар мемлекеттің қуатын арттырып, ел тұрақтылығын нығайтушы қоғамдық институт болып табылады. Тиісінше оларға мемлекеттен жан-жақты көмек көрсетіліп келеді. Әйгерім Дәулетбекқызы, Талғат Елеубеков, Гүлмажан Молдадос, жаңалықтар.